Басқа да ақпараттар, облыс орталығындағы әлеуметтік нысандар мен көпқабатты тұрғын үйлердің жылу беру маусымына дайындығы қалай? Тозығы жеткен жылу құбырлары қашан ауыстырылып бітеді? Жалпы қыстан қысылмай шығудың қарекеті қандай? Осы бағытта атқарылып жатқан жұмыстардың барысымен танысып айтқан тілшіміз Әкімжан Жолтаев айтып береді. Бүгінде қаладағы жылу желілерінің жалпы ұзындығы 181 шақырымды құраса, соңғы 5 жылда оның 45% жаңартылған. Бұл жұмыстар биыл да жалғасын табуда. Қазіргі таңда Қызылорда жылу электр орталығы мекемесі мен Еуропалық қайта құру және даму банкінің қаржысы есебінен 10 шақырымнан астам жылу құбыры ауыстырылды. Мамандардың айтуынша, құрылыс монтаждау жұмыстары 5 қазанға дейін толықтай аяқталмақ. Диаметрі 325 метр, қазіргі заманға сай пена улитанмен қапталған құбыр. Бұрынғы құбырларға қарағанда бұның эксплуатациялық жаңа срогы дейді, мерзімі өте жоғары. Тепловой потеря дейді, жаңағындай шығыны өте төмен. Ал облыс орталығында 654 көпқабатты тұрғын үй болса, бәрі де орталықтандырылған жылу жүйесіне қосылған. Мамандар қазіргі күні әрбір үйді аралап жылуға дайындығын тексеруде. Нәтижесінде 55 үйдің құбырларынан ақау табылып, тұрғындармен бірлесіп жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Жылу алуға бұл көпқабатты тұрғын үйлер дайын. Бұдан бөлек айта кететін болсақ, мынау қаламыздағы бұл жылу беру маусымына тек көпқабатты тұрғын үйлердің жылу жүйелері емес, кәріз және ауызсу жүйелерінде дайындығы қатаң бақылауға алынып отыр. Бүгінгі күнге мынау кәріздік насостық станцияларында дайындық жұмыстары ревизия жасалып, қысқа керек жарақ жабдықтарының барлығы толық алынып, қазір кәріздік жүйелерімізде толық дайын. Жылу маусымына әлеуметтік нысандарда 100% дайын. Қала бойынша 84 білім нысаны болса, олардың 50 орталықтандырған жылу жүйесіне қосылған. Қалғаны газ және көмірмен жылытылады. Ол үшін қажетті отын қоры жасақталған. Қазір таңда сұйық отынымыз және де мына көміріміз барлығы жеткізілген. Жылу маусымына дайындығымыз жақсы, дайынбыз. Биыл сондай-ақ 5 мектепке орташа жөндеу жұмыстары жүргізіліп, тозығы жеткен жылу құбырлары жаңғыртылды. Бұл жұмыстар алдағы уақытта да жалғасатын болады. Сонымен тиісті сала өкілдерінің сөзіне сенсек, қала жылу маусымына толығымен дайын. Ал оның нәтижесі қытымыр қыста белгілі болмақ. Әкімжан Жолтаев, Алматы Меңдібаев, Тосқан Сәтбай, Қазақстан, Қызылорда телеарнасы.